Бірнеше жылдық тәжірибесі бар вокалдан дәріс беретін ұстаз Айгүл Адиханова шәкірттерінің жетістіктерімен бөлісті. Бұл жолы дарынды жасөспірімдер қандай байқаудың биік тұғырынан көрінген екен. Сюжетке назар аударайық. Айгүл Адиханованың ұстаздық тәжірибесі 5 жылға жуық. Қазіргі таңда бірнеше дарынды шәкірт тәрбиелеп, өнерпаз жастардың ән айту шеберлігін шыңдауда. Ұстаздың өзі 2003 жылы Шәмші Қалдаяқов атындағы «Менің Қазақстаным» атты ән байқауына қатысып, өнерге қадам басқан болатын. «Менің Қазақстаным» деп аталатын байқау, сол байқаудан басталған шығар деп ойлаймын. Студенттік кездегі байқаулар, жас кішкентай кездегі жаңағы байқаулар санамағанда үлкен сахнаға шыққаным сол кез шығар деп ойлаймын. Жас қанат байқауы, содан кейін халықаралық байқауларға шақырту ала бастадым өзім. Айгүл Адиханова шәкірттеріне сабақ беру кезінде әрқайсысына ерекше әдіс қолдануға тырысады. Тіпті репертуар таңдау кезінде оқушылардың дауыс ырғағы мен жасына сай әндерді таңдауға үлкен мән береді. Қолдау көрсетіп, оларға жол сілтеп, жаңағы жылы сөйлеуге тұрсам барынша. Өйткен қазіргі балалар өте сана сезімдері өте жоғары, барлығын біледі, барлық саладан хабардар, шет тілдерінде жақсы меңгерген. Сондықтан да мен үшін жаңағы баламен жұмыс істеу аса ауыр деп айта алмаймын. Репертуарды әрине баланың ең бірінші мүмкіндігіне қарай таңдаймыз, екінші табиғаттан берілген сезімталдығына. Бір балаларға көбінесе лирикалық әндер, біреулерге жаңағы патриоттық әндер жүрегіне сай келеді, дауысына сай келеді. Ал жақында ғана Айгүл Адиханованың шәкірттерінің бірі Украинада өткен Покорисцену байқауына қатысып, бірінші орынға ие болды. Бұл шәкіртінің ұйқысыз түндері мен асқан дайындықтың арқасында жеткен жеңісі деп білет өнердегі ұстазы. Жақында ғана Украинада өткен Киев қаласында Покорисцену деп аталатын байқауда өзімнің шәкіртім Салауат Тамирис есімді 12 жасар қызым бірінші орынға ие болды. Енді өздеріңіз білесіздер, ол жақта өте вокалдық деңгейі жоғары мемлекет, дайындықтары өте жақсы, бірақ солардың ішінде бірінші болып табылу біз үшін әрине үлкен қуаныш болды. Ұстаздың жүлдеге ие болған дарынды шәкірті Болгарияда өтетін байқауға жолдама алған көрінеді. Жеңіс тұғырынан көрінсін деп тілек білдіреміз. Жұдыра Жолдыбаева, Айболат Чекебай, Headliner.